Сәлемәлейкум, құрметлі сержілер, ақшам шәріфлеріні сұқайырлы олсын. Милет телеканалының жалын эфирінде Ачықлав программа сөве студияда мен Левиза Сетбелі алыва. Невбеттеке ярым саат девамында сіздің диқатыңызға невбеттеке ачық субетінің тәқдим етмеге біз енді азырмыз. Майыс 18 күні яқынлашмақта халқымыз үшін бұ фаджалы бір күн енді 73-й еліғы олажақ халқымыз ве Қырымда олған дегер халқылар сұргун етілді тамам 73 ел әвелсі майыс 18 күні. Әлбеттеке біз яш несіліміз бұ қатыраны сақламақ керекміз ве кележек несілерге мұтлаға кетірмек керекміз. Бұ қатыраны насыл сақламалы бұ ақында біз бүгін сөз үрсетіжекміз ве бүгінгі программымызның субеттеші Қырым Жүмкүреті Дәвлет Шурасының рейс муавені Римзе Ильясов. Римзе бей, сәлем алейкум. Енді айтқаным көбі мұна бір-екі күн кешкен сон, майыс 18 күн кенінді кележек, 73 еліғы енді олажақ ве Ел-елдан біз бұ қатыраны керчіктен де сақламаға тұрышамыз. Біз яш несіліміз, біз әнді ватанда яшаймыз, ве біз мұна бұ ерде бізің қарпыбақ қартаналарымыздан ешіткен шейлерін үште сақламаға тұрышамыз. Сізің несіліңіз есе бұ қатыраны та Өзбекистан дәуірінден сақламаға тұрыштыңыз. Мұна сізден бөйле суалыны бірінжеден сұрамақ істередік ке, мұна о еллары, мұна 30-40 ел әвелсі бұ қатыраны насыл сақламаға тұрышқан едіңіз ғұрбетлікте яшағанда? Ну, Өзбекистанда яшаған, мен Өзбекистанда яшадым. Бетті бабаларымыз, аналарымыз үкінні матем күн деп айтып, шты. Ве кешірі елдер жәмелерде, евде дуалар япайындер. Ве не олды, насыл шты бұ фаджа кечкенді, нелер көрділер, елда нелер көрділер Өзбекистанда сүргінтілі. Шынды дайыма қатырлап бізге аңлатайды. Ве бір заман ұнытманыз, сіз Қырым татарсыз, сізің ветаныз, топырақыныз, ана топырақыныз Қырымда. Мұтлақта шты қысмет олыр. Біз әпсі бір қайтырық Қырымға, ве бұл 18-й майысын Қырымда да сайтайым матем күні деп шты тедбірлеріні кешірмеге керек олыр деп шы. Бұле бір, айтам, бұле бір сөзлерінен мен қатырлайым. Біздерді тапызды өле қарды көлміз. Оның үшін біз ТК Өзбекистанда дөгі, біз мысал оқуған ерінде, Томскіде оқығында бұл күні яшы қаршылайдық, матем күні олып, біз базы елларда Қырым татарларын топлап, землячество деген деген біле сөз бар. Анда да бұл меселені лафете едіқ. Чоқ гүзел еді, ама алекін бізлер бөле яшта едіқ. Ве сонге анау «Свобода слова» дегенде, ұшты ұл елларға түштіқ, ве үшін бөле бір фаал, актив инсанлар, шты, сиясетінен оғырашмаға, чәре олды бөле деп айтмай мүмкін. Ән әсасы мұны жүрегіңізді ватанға севгі еді, шын үшін да ватанға қайттыңыз, ве қач иллардан берлеште 18 майыс күні о бөле меркезлерді митингілерінің өткерілмесінен белгілене еді. Шынғы зиманеви күнде, зиманеви вақытта 18 майыс күні бұ әрбір жәміде күтлевей намаз қылына, яңи құрбанларыны анламаға тұрышамыз, анмаға. Ве әлбетті ән бұйық мерасим бұ мұна Сүрен станциясында құрылайатқан мемориал комплексінің территориясында бұле бір бұйық қатырат тедбірі. Мұна мемориал комплексінің құрылмасы насылы дәрежеде шымды бұлына, ве бұ сенеді мен белесен тамам бөле мерасимлер олажақы. Білесін, Левиза ханым, керчек, қаш жылдар біз күмәткеш дәреже айтайдық, келіңіз бір абиде құрмақ, чүнке керчектен де қиын ола қатыра күні біреуіні андан сүргін еттілер, біреуіні башқа ерден сүргін еттілер, ама ұмумей елларға қатыра қалмақ үшін үште керчекті керек еді бір комплекс құрмаға. Қач сефер бізлер бұл сөйлені қоя едіқ үкіметтің өгіне, нәчіндір бақмайдылер. Әр вақыт біле бір пара ел деп айтайдылер. Тек паранын бағылы еді ма? Олар рөлі айтайдылер.
Текрар бир аякка турсак, işte бир шилер япмыз улардан да, типа успокойте дегендей. Бир ялан чыкташланыз дегендей, işte биле япайдым. Ну, шынчык битте комплекс курла, мен мисим мана мага деп сораганда, эсас олорак бу кун хатыра куну, памяти жертв депортации дегенде, о хатыра куну эсас канунга кирди. Канун боюнча бул күн чыты бөлө күн сайла. Ве истесен истемесен, севесин севмесин сен кырым татарларын же башка бир милетлерин сургун келген милетлерден сен бул күнү мутлакта кечиреджин. Бир шинчек да истегим бар, аны да биз лафетебиз. Смет болса, что бул күнү порядок проведения этого дня дегендейин памяти, день памяти. Ну, шинчек Шинчик думает, что мы понимаем Азербаймеге. Ама эсасыны мен айтым, бұл күн бар. Бұл күнде işte мемориал тедбірлерін кешірелер. Ес сіз айтқандай, мына комплексіне құралар, мен барып бақтым озым, мен жесіне график бойынша яқшы ішілер кете. Шинчик біз тұрышамызда да пара тапымаға, işte тарап. Я говорю, мага, что был комплексный, мы тлахте, когда же все недели, ну, курит битермек. Чунки сиренден, ну, чох инсанлар, андан сургунет едемс. Менин бабам алар эмет элесин, анам андан сургунет едер. Тека менин багы дугул, что мен озым айтам. Буну, чунки оле олса, бир заман унутулмас. А айры инсанен багы олса, бир, мисал, инсан истей, икинчи келе инсан истеме, оле олмай. Он чун? Кануна біз кіргізіп олдық, канун бойынша, что бұл күні дайыма біз біле бір матем күні деп сайып, шы кечіреземіз. Ремзи бе, сіз өзіңізді айттыңыз, ән эсасы мына бөлек күн бар, 18 майыс күні, хатыра күні. Мына әвелері сіз айтасыз, деп араға шекет етілерде, да бір себеплер тапылайды. Не үшін өле олайды, ве шындыки заманын қиясласақ, мына шынды не денішті, мен білесем, мына топеден мұнасебет белгіде, да? Насыл айтайық? Кыйын, шинчик бир ший айтмага, чунки мен белесем дадыр 5-10 жылдан соң бир анализ ябып мүлкү чыгармага, ама бир проблемасы бары да, эпсилер озун менфаатын курчаламак, онсон менфаатын насы айтайым, истегенлер толдырмак, саклап, сарып алмак, коррупция дегенди мүлкүн айтмага, оңар аркасыдан чапкала эдилер. Депутат мы сен, сен девлет иште, дерветер баба болуп чалышсаң да, эркес бул пара меселеси, паранын артындан чапкалайды. Керек болса, что бир сечимлерде бир, насы айтайын, ну, инсанлар что избирательный деген, избиратели дегенде, что улары башлай элдер айландырмага, алдатмага, біз сізі біле япарық, сізге өде етерік деп, қолланып, сон озын ішлеріне баха береді. Мен оны кечтім. 15 жылдан чок, 20 жыл кадар мен аны кечтим, көрдүм инсанларды. Чеч түрлү инсанларды көрдүм. Президент болсун, анын жардымчылары көрсүн, өкмөттүн ишчилери көрсүн, болсун. Эл ичинде кечтик. Эмне үчүн ушинчи көлөйтү, аны да айтмага, насы айтайын сизге. Мен белесем, бул проблеманы, işte, бир инсан, мисалы президентимиз, сөз берді, мен мұтлақта бұл ішлеріні контроль етіп, шты, бәжермеге сізге сөз берем, шты, бұл инсан, шты, озын сөзін тұта, бұле мүлкін айтмаға. Егер дақыңызда олса, біз жұма, бұйық жұманы құрмақ үшін еріні не қадар біз әрекет еттік, бұл инсан келді, жарты деген инсан, рейс оларақ, мен сізге оны чезерін деп, чезіп қойды, мысал. Ама лекен, девам олмады, девамы тек қаршылық еді. 17 жыл біз айланып, işte ақырым, 17 жылдан соң бұйык жәмімізді құрмаға чәре олды, işte құра график бойынша кетті, işte мемориальный комплекс өзі бұйык жәмі олсын, жұма жәмі айталарын. Оны құралар, бетті, о инсаннен бағлы. Инсанлар сөз бергенде сөз тұтмаға керек.
Сон олара инан чол, что улы, унан архасында сон мүмкін кетмеге сечим олса жақын, башқа бір чол деген. Мен белесем, девлетчик дегенде бұле олы. Тек ішті ойынлар олса, мен сені ойнатайым да сен, сеннен файдаланайым, а ояғыны сон бақары бір ше деп, олмайым етті. Яни, а кемиет сөйесінде бүгін бізім мұны хаты Раулысының күллері да башқа да бірде бір күллер насыл шынды қиымет кесіле мұны шөжімледен білеміз ке тамын бүгін мұны Сабадан Дәулет Шурада президиум топлашуы кетіш атында да 18 майыз күні ақында сөз өрсетілді, өле ма? Әбет, сөз біле бір апансынан дөгіл де, ама насыл бұл Хотя был конукечтеджемис, когда барачамис не улажагна, ве бутун депутат ларга, матлахта барб, что штрахет мия керексис, вода курируемый район, деген что ресозлер, более бар бурух олмасада, более бар теклифнен рейсмис чыкты, айты ве анлатты нечен, бу более вазиет, что более бар кун, бар заман мия керекми, чунки Более кунлерден, бұл біздің тарихымыз, біз дайыма оны көз оғымызге, ақылымызда тұтмай керекміз, чүнке бұле, насайтан, вақияларға бір заман ел қоймай керекме деп. Бұл ақында президиумде лаф ерозылды. Да, ондан да ғайры топлашулар кешірейділер, видеоконференциялар кешірейділер, анда зияде қатты лаф кете сұда. Мен сізге біле деп айтайым, бақыңыз, қыдырлес, мен шыншы кечем қыдырлесті. Біз келеміз, туралар инсанлар, бізім меденетімізіні көрсетелер, ер регионда не япылды дегенден, бұле бір дыққат мен ұнадым. О дыққат, нас айтайым, қанун бойы жек кеті. Кемсе өз жесіне, онды чевіріп, бір ши етіп оламай. Мен білесем, дәвелет деген іште, бұл дәвелет бөле япа. Бады шілер бекін бегенмейсін. Ама ләкін, әсас оларақ бұл қатыра күнім, әндесі 18-й майысқа чықам, о кечіре, әр ерде, бұл қатыра күні оларақ, әркізге ілан етіп, бұл маттем күні деп, о күні бір мерасимлер, ойынлар, бір әуі, мұнда істеділер, чапажақлар бір инсанлар, байрам дайын, оны тоқтаттылар. Оның үшін қайда не көйде бір байрам дайын олса, біттім керек қабер етмеге, оны мұтлақта тоқтаттарық. Бұнен бір Ремзи Бейда бөле бір шей бар ке, мұна сыныңырдан тұш дәвелеті тарафындан 18 майыз күн арфесінде мұна бөле бір лафлар келе, яне келменіз мерасимлерге, мисал оларақ мұна бұл чатырдақ көтірілі ойда олып кетшті мұна ратлық күллер, анда да барманыз, мұнда барманыз. Бұл ақында не айта білерсіз? Мен өр вақыт айтам, сіз адамсыз, сәйсетчісіз, сәйсетінен чекеше беріңіз, да не милет кетее беріз. Айта жан, айтма жан, Бұл бір, нәс айтайым, тек қаршылық, тек милетке ярамазлық. Сен айтсан, айтмасан, әпсі бір бүкін 18-й майыз. Айтсан, айтмасан, бүкін бөле бар күн, нәс айтайым. Оның үшін адамлар әпсі бір қатыра етежеклер, ама дуа әткенде, асыда біздің динімізде дуа әткенде, бірті ұмымен, жематнен дуа әтсен, ұдауа да да зияде олар деген шейін ұны файдасы айтайым, сесі дегенде айтайым. Үншін мұнда, мен белесем, бір заман біз ұнытмайық. О, милетінен бағлы, айры сиясетшілерінен бағлы дүгілі. Менім істегім башқача, башқа сиясетшілерінен башқа, ама ләкен бар күнлер қалқынен бағлы. О, күні қалқа беріңіз. Қалқ қатырласын, қалқ істегені япсын, ұрф әдетлер бойынша япа берсін. Ояғыны сон бақар. Мен бересім, бөле бір тәрбия тәртіп қойып оламадық біз. Кенеде тұрышамыз бірімізге қаршылық, бірімізге бір кесек лаф тапмаға. Егер де лаф тапмаға керек олса, ол қадар лаф бар. Ама мен бересім, чоқсы инсанлармыз, шыншы шашмаламай деп айтмам, сезелер не олажақ,
Ким енеджек дегендейн. Бу енеджек дегендейн, не керек оны бақмаға. Сіз қалқыны қорчаланыз. Балалар оселер, 3 жыл, 4-й жыл кете. Эмс 18 май, эм Курбан байрам, эм Ураза байрам, бутун байрам олсун, матем күнлер олсун, мутлақта иштрак етмейе. Ана чықып та бағырып, бармана сөйлеші мен берсін чиркин милетке қаршы. Милет яшай, милетнен яшай бер. Милетін йолын, йолларынен юре бер деп. Мына сон сен анлайжан милетін. Мен сен біле, оның үшін бақны созыны себетті, милет озы, исан озы сече, қайда барачақ, не барачақ. Мысалы, мен барачам, мен Абидеге де барырым, мен джематымызден де қошылып барырым, мен, чүнкі бұ матем күн. Ремзи бей, сіз мұна вице-спикер вазифесінден қайры, сіз да Қырым джемат әрекетінің елбасшысы оласыз. Яғни мұна джематшылық арасында дайыма бұлынасыз ве біледірсіңіз. Мұна шымды лекенді. Халқымыз арасында насыл кейфлер, мұна бұ шейлер ақында шымды лафетеміз, мұна бұ шейлерге біне насыл кейфлер, сен насыл мұна себеклер инсанлар арасында. Бар бұлелав, сізі динлейміз, ұқтарафыны динлейміз, сон айды біз тұрайық, бақайық, не олажағын. Бар бұлелав, екінші лафлар бар, көрсетмейе керек, Япылған шілерінің чоқ чарақ. Екінші дайлафлар бар. Әбетті мадди тарафындан, мысал, бала бақчасы олсын, әу олсын, еллар олсын. Башқа тарапқа да дыққат етіңіз. Оның бар да, моральный, этичік дегенде ішін бақыңыз. Чеш тұрлы ақсыздық бар деп айталар. Бізлер дыққат етеміз. Бұны қач күн бізлер... Олған вахиялар Ақмечетте олсын, Фонтанда олсын, Луговойда олсын, қач күн бізлер әрекет етіп, үкімет нысанларын етті алшамыз, лафетеміз, не чүнілі олды, не әпті. Бетті бұл өлешілер джемат арасында лафлар бар, ама әгеді сен озын әрекет етмесен, озын бір ергеш қошылып бір шы япмасан, сен бетті өзіне чоқ-чоқ сұвалер ачасын. Ама джематнен бәрі-бәр олсан, башқача, вазиетке де башқача бақасын, дүнияға да башқача бақасын. Оның үшін бар бұле бір лав, оны да Исмаил Гаспинский айтайды, озыңыз тұрышыңыз, әр вақияны өгіреніп, әр ерден, әр тарафтан өлчеп, ақыл танышып, сон бір баға бермеге. Ну, баға деген шей, оценку дай, да, деген дай. Бір кереден біреуі бір шей айтты да, ешітіп та ташылап отырманыз ол афларын. Дуаларда олсын, башқа ерде олсын, ну, чиркин шей. Вот екі боза, боза тәртібіні, боза тәрбияны, боза қалқына. Сен бөле бір, насайтайым, қалқымызда бөле бар. Чоқ язық, ама бар. Ну, вазиетінен бағлы деп айталар, ама лекен шты бар. Есас мұнда рөліні, есас рөліні ойнайлар интеллигенция бетті, олар. Егерді олар шықып, олар чоқ, әркезден чоқ олар білелер. Олсын меденет, олсын тіл ақында, олсын шы ұрфадет әтіған, текі олар. Олар, мәсі айтайым, передавой звено деп айталар. Үншін қысмет олса шты, істегім бөле бақыңыз, еллар кече. Бір заман, заман-заманға ұшамай. Кечер 5-6 ел, не етеджеміз? Чүнмей керек. Егер де біздер бүгін проблемаларын чезмесек, башқа елдерге қошылмасақ, анда бір әрекетлер етмесек, өзіміздің бірлігімізді көрсетмесек, өзіміздің мұнда милет оларақ көрсетмесек, өзіміздің біз тамыр халық деп айтамыз, қайда бір көрсетмесек, біздің істегімізді аңлатмасақ, барып әрекет етмесек, сорамасақ, әбетті, тек митингілерден, тек қауғадан олмай, дүнияны бақыңыз не ола. Башқа еллар да бар, кеніз, бұле заман келді, бұй елларден қолланайық. Қызмет олса үште, яваш-яваш проблемаларынды чезерік. Біз бетандамыз. Енесасы. Енесасы біз бетандамыз. Қайда яшымаға яшы, неде яшы, демократияда башқа бұл. Бетті ол лав, мүлкін лав, лав етмеге, оны мүлкін лав етмеге. Ама ұнытмаңыз, біз бетандамыз, бетанда біздің бала чаға мұнда осе т
торунлар енді, чоқсу торунларымыз мұны, оларға тегараны, Қырым татардың делаф етмей керек. Шашмалатманыз адам балларыны. Қырым татар тілі эсас бұл тербия тертіп, Қырым татар тіліне ола. Башқача инсан оласа, ман башқача ола. А он үшін бақыңыз башқа милетлеріне, орысларына алыңыз, украинцілеріне алыңыз, чуфтларына алыңыз, болгар, армян, оларына алыңыз. Насыл олар әрекет етелер, озын ауырф адетлерін, озын тіліні, озын мінденетіні, озын милетін сақламаған. Ен үшін біз өле ташылай береміз. А, бұл бөле, бұл үйкен бөле. Әне, не денеше жек? Дайыма бұтын насыл сенелер, адам бір-біріне ұшамай, адам Озын іште башқа бір фікірі бар. Исмаил Гаспиридзе айта фікірде бір олыса. Мәне кейін фікірде бір олмаға, сізе фікірінен танышып, олғандан сұм шон бір болыңыз деп. Мәне кейін біздер чоқ язық, өлі дүгілмі, чоқ язық. Мұна бұ зиманы визаман бәмбет. Сіз айтыңыз чоқ шы мұна интеллигенциянен бағылы. Е, мұна қалқымызны интеллигенциясы, ал азырда асында фальма. Олар өз жесіне бір шырей түшінелер. Оларынен айрылаф етсен, әбетті оларда қадар фікір әрекетлерге азырылер. Ама ләкін қошып, бір, нәсі айтайым, заманнен бағылы бір әрекетлер, адымлар япмаған, нечін дұр, ақылары кеме, істемелер, бекім, бұле деп айтмағам үлкен. Әр кезге манашық тапмаға, О, доғыру елді көл. Әр кезін бір манасы олы. Әр дәвелет, бұтын 100% сана тікелешкен дәвелет олмай. 100% сана тікелешкен бір инсан олмай. Сен апайын да 100% сана келешмейсін. Әр вақыт, айтасын, бұл яш тарапларын текі бақасын. Өле, да? Келіңіз, мұна бұ заманда яш тарапларын бақып, насыл елларыны, насыл адымларыны япмай керек, елларыны сечіп, шты, Бұл кетейікші, бұл әрекетлерін япайық деген дәйінші, мен білесім бұл доғыр. А, бәле бір критиканство деген дәйінші, бәле бір анда бұле айттылар, өле олмай. Бітті, мен чоқ елар сәйсетті, мен аңлайым, егер де сен лафтан ғайры іш япмасан, сана кемсе ішанмен жақ. Лафқа, лафазан деп айталар адамға, лафазан деген, пустослов деген, слава блуди деген деген. Бұл инсан соң бөлі бір инсан ол, ай, оның лаф ете берме деп. Бұл лафнен асыды ершіні кеқар, юқар шты ершіні құрар, ама ләкен ішіні бәжірмек өпек шыншік қиын. Бұл заман мадди тарафы проблем, дүнияда бұр проблем. Мұна үшінші дженг, дүния дженгі чықа Оны да қысмет етті тоқтатып олды дүнияда. Бұнда бөле бір проблем шықайды. Бақыңыз не олай орталық, оның үшін тек аран бар. Үшініңіз қайда не, қайда бара жақ. Тек сізге сиясетшілер айтқан лафыны үшініңіз, мені анда бір шей азылған интернетте бір-біріне бір кесек, айтайым, фантастик олар ашты бір, Оны да айтып отырмаңыз. Бақыңыз, құрчаланыз милетін. Егер де сенің достың, сенің танышың Қырым татар олса, Қырым татар тілінде лаф етіп, мұсылман олажақ, мұсылман милетін, милли әдетлеріні құрчалажақ. Асы да бөле бір инсан олса, оның қуанмай керек. Милет ек олмай жақ. Егер де сен милетін атешке ташыласан, асы да насыл? Бақыңыз, біз айтамыз, біз бетандамыз, Мен сайып чықтым, 5-10% қырым татар тек ветанда яшай, 90% ветанда дүгіл. Нәчін өле олды? Чүніңіз? Жүші, кені де бұл әрекетлерін, кені де бұл олмажақ бірімізге лағапларыны, пұсурлапларыны япыштырамыз. Немеге? Асында қалмасын бізім қалқымыз ветанда. Бөле әрекетті. Епіміз сонрат олырық бекімді. Қайда барсан, сен ветанын айты. Мен енді қач кере айттым Базы инсанларын, мысал, Джингиз Дагджинның лафларын. Мен Қараманды өлім деп айты. Лондонда 60-қа жыл яшады, белі бір язучы, бұтын түр дүниясында язучы. Ама мен Қараманды өлім, Қарамансызсыз деп. Чүнкі ватанда яшады. Ватанда яшайсыз.
Керсектен. Біз әршіні ташылап барып, мұнда, келіп мұнда топырақларын ұрып алдық, тәуелерін құрдық үшін чекіне. Сізге айталар, сіз қалсыз. Мұна сізге, мұна алыныз, келіңіз, қошылыңыз. Сен бір озын яшамаға олмасын. Бұле вазиет. Яна қоншыларын олажақ, текаран. Оны алады о вазиетін. Мен сен айтайым, бұ топырағын сайыбы сен деп айтасын. Сайып оларақ алып бар озыны. Бұле мен бересем. Демзебей, язық кемінің вақтымыз сынырлы, программымызды соңына келді. Сіздің ачық субетіңіз үшін чоқ сау олыңыз. Ишлеріңізді Аллах ұлай кетірсін. Да, жүмлі. Бұмысақ сәлемет олай. Үрметлі сәржілер, мен әсе қатырлатам. Бүгін студиямызның мұсафыры Қырым Джимкуреті Дәулет Шурасының рейс муавины Әремзе Ильясов олды. Ачықлав программасы бөлеліктен соңына келе, келе жәк еферлерге қадар, құрыш кенжем, сау отне қалыңыз.